Қазіргі уақытта балаларға арналған бөлмені сәндеуге қолданылатын, коллекция түрінде шығарылатын қуыршақтың сан алуан түрі бар. Бірақ осылардың ішінде қолдан жасалған қуыршақтың алар орны бөлек. Өйткені ол өзіне тән өзгешелігімен ешкім қайталап жасамайтын жалғыз дана болуымен құнды. Мен 1992 жылдары осы жұмыспен айналысқан кездері Нецке секілді өте кішкентай қуыршақтарға сұраныс жоғары болды. Алматыда сол уақытта безендіру ісімен айналысатын арнайы кәсіпорындар болған. Сонда технологиялық көркемдеу бөлімі жұмыс жасайтын. Аталмыш мекемеде салт дәстүрді терең зерттеп, жиналған материалдардан үлгілер дайындап, бұл істі жақсы жолға қойған болатын. Өте кішкентай, көлемі тіпті түймедей ғана өрнектер жасалатын. Кейін барлығы жабылып қалды. Сосын осы жұмысты өзім жеке суретші ретінде жалғастырып, шағын сызба жобаларымды ағаш шеберіне тапсырыс беріп жасата бастадым. Қуыршақ адам баласы ойлап тапқан тамаша қолөнер. Осыдан 4000 жыл бұрын ежелгі Мысыр елінде пайда болған бұл өнер қазіргі күнге дейін жетіп отыр. Әуелде қуыршақтар аяқ қолы жоқ, басына жіп пен жасанды шаш кигізген, сұрықсыз, өте қарапайым болған. Осындай кейіптегі алғашқы қуыршақтардың қандай болғанын нақты айта алмасақ та, оларды түрлі наным-сенім жоралғыларын жасау үшін пайдаланылғаны түсініктеді. Кейін қуыршақты біртіндеп жетілдіріп, қоғам үнін жеткізетін адамның кішігірім көшірмесіне айналдырып жіберді. Қарапайым қуыршақ алуан түрлі кейіпте, әсем безендіріліп, саз балшық, шыны, балауыздардан әсемделген бұйым түрінде шығарыла бастады. Жалпы қуыршақ әйелдің сұлу бейнесін көрсетуден туған көрінеді. Әйтсе де ол балалар мен ересектердің жанын баурап алатын әдемі ойыншық қана. Бүгінгі бағдарламада әсем сәнделген қуыршақтар туралы әңгімелейміз. Какого бы размера ни была кукла, қуыршақтар қандай көлемде болмасын, олардың жасалу барысы бастапқыда бірдей болады. Бірінші кезеңде оны жақсылап, тегістеп шығады. Бұл сыртқы қабаты мықты болып тұруы мен бояуды жаққанда айналасына жайылып, ағып кетпеу үшін жасалады. Оның мықтылығынан өзге тағы бір артықшылығы жағылған бояу тез сіңіп кетпей, әрі аз мөлшерде қолданылады. Требуется гораздо меньше краски. Когда түгел тегістеліп болған қуыршақ бір күнде кебет. Это смотря чем грунтовать. Грунты бывают разные. Қазір менің қолымда желімнен жасалған тегістегіш қоспа тұр. Бұл өте сұйық әрі тез жабысатындай болу керек. Растворы достаточно липкие. Сыртқы қабатына тегістеліп жағылған соң, ол 2-3 сағат ішінде кебу керек. Мен әдетте келесі күннен бастап, артық жерлерін жонып, ретке келтіріп шығамын. Ағаштан алдын ала жонып жасалған, сыртқы тұрпатын бояу дұрыс жағылу үшін ұсақ құмегеумен тегістеп алады. Бұл істі өте мұқият жасау керек. Егер мүлк кетер болсаңыз, тегістелген келбетіне зақым келуі мүмкін. Барлығын түгел ретке келтіріп болғаннан кейін, суретші қолына қарандашын алып, сәндеу жұмысына кіріседі. Ең алдымен бет ажарын асықпай салып шығады. Одан соң қолы, бас киімі, сырт киімдерін жасайды. Енді әсемдеу жұмысына кірісеміз.
Ол үшін бізге бояу езетін тақтайша, қылқалам және әртүрлі бояу керек. Рингтерді бір-бірмен үйлестіріп, әртүрлі әдіс тәсілдермен қиюластыру бұл суретшінің өзіне байланысты. Қолынан іс келетін жақсы маман қылқаламды алған сәттен ақ шапанның өзін түрлендіріп жібереді. Негізінен көркемдеу жұмысына акварель бояу қолданылады. Ол экологиялық жағынан қауіпсіз, тез жағылады әрі жылдам кебеді. Ал жағылған бояу өңіп, жарылып кетпейді. Әсіресе, бет ажарын жасау асқан шеберлікті қажет ететін жауапты жұмыс. Одан қателік жіберетін болсаңыз, бұған дейін жасаған ісіңіз босқа кетеді. Көздің қарашығы, қияқ тайқасы өте айшықты етіп жасалынса, көз қарасын жеткізу үшін қабағын қою етіп келтіреді. Қас пен шашын көзі сияқты қара түспен жасайды. Талап бойынша көзі мен ерні анық көрініп тұру керек. Ал кейбір мамандар жақ сүйегін де әспеттеп жасауға тырысады. Нового слоя обычно бывает недостаточно. Бояуды бір рет жаққан аздық етеді. Кеуіп болған соң түсі бір келгі болып тұру үшін тағы бір рет жүргізіп шығу керек болады. Выглядит ровно. Когда краска уже набрала... Бояу тегіс жағылып, керекті түске келіп, ойыңдағыдай болып шыққаннан соң, қалған жұмысқа кірісесің. К выполнению мелких деталей. Қазір бетін жасап болдық, енді қолдарын жасаймыз. Ол үшін бізге қоңырқай бояу керек болады. Лето беру более темную краску. Қылқалам шебері әр түрлі бояуларды қолдана отырып, бұйымды әрлендіріп, белбеуден бастап барлық әшекейлерін жасап шығады. Алдымен сызба үлгісін дайындап аламыз, сосын оның көшірмесін жасаймыз. Бірақ көшірменің барлығы бірдей болып шыға бермейді. Кейде аздаған айырмашылықтары болып тұрады. Мына жерде бешпентін қоңыр түспен жасадым. Одан әрі қалай болатынын жұмыс барысында көре жатамыз. И, кстати, сказать, это костюм женщины. Женщина замужней, об этом говорит ее косичка. Айтпақшы, бұл тұрмыстаға елдің киімі. И она носила специальными украшениями. Мұны өрілген шашы мен таққан әшекейіне қарап байқауға болады. Это традиционная такая форма, отличие. Сондай-ақ Қазақстанда тұратын әйелдер басына ақ орамал тағады. Ал балалы болған соң кимешек киеді. И пожилые женщины носят обычный кимешек и такие широкие шапаны. Енді қуыршаққа лак жағып шығамыз, сосын даяр болады. Вот у меня есть готовая пара и на смену... Міне, менің қолымда дайын қос жұп тұр. Енді бұларды әр түрлі кейіпке келтіріп шығу керек болады. Мүмкін бас киімінің түсін өзгерту керек болар. Бәлкім, сұрт киімі басқаша болғаны дұрыс шығар. Ну, в общем, это такая пара. Ағаштан жасалған сүп-сүйкімді заттың өзінде алуан түрлі құпия бар. Қуыршақ өздігінен жасалмайды, оларды да адам жасайды. Ал хас шебердің қолына түскен қуыршақтар өз образдар арқылы өмір сүру салтымыз бен салт-дәстүр мен мәдениетімізден хабардар етіп тұрады.